Жамбыл облысында әскери борышын өтеп жүріп қаза тапқан Ұлықбек Бердішевтің анасы әділдік іздеп жүр. Ол Астана телеарнасына хабарласты. Айтуынша, әскери бөлімшеге барғанына небәрі 11 күн болған Ұлықбектің аяқ астынан жоғалып кетуі, кейін оның өлі күйде табылуы тегін емес. Оның артында ауқымды мәселе бар дейді анасы. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің қатардағы жауынгері Бердішев шаруа жұмыс кезінде жоғалып кеткен. 19 жастағы жігіт жартаста өз белдігіне асулы күйінде 39 күннен кейін табылды. Ресми нұсқа бойынша курсанттың өліміне механикалық асфиксия себеп болған. Денесінде жарақаты болмаған да хабарланған. Ал Ұлықбектің анасы Орынкүл баласы өзіне өзі қол салды дегенге сенбейді. Бұған біреулердің қатысы болуы мүмкін дейді. Себебі алғашында мамандар оның денесінде жарақаттар болғанын айтқан. Арқасында әйдік гематома болды дейді баламның. Ішіндегі экспертиза адамның айтқаны денесінде жарақаты бар. Сосын аяғы сынған баламның военныйлар келіп еді, сразу өзгеріп шыға келді. Денесінде ешқандай жарақат жоқ деп дейді Ұлықбектің анасы Орынкүл Мерекова. Орынкүл баласын қашқын дегенге де келіспейтінін айтады. Қашып кеткен күннің өзінде оған бір себеп болғанын анық дейді. Құлақ дейма, тоқылдақ дейма мазақ қылады екен баламды. Сөйтіп мазақ қалған. Солдат балалардан сұрасам, жандағы жақсы бала еді. Ешкімге тиіспейді, жұмсаған жеріне бара береді. Алып кел, шауып кел дегенге ешқандай бір сөз қайтармайды. Жүгіріп кететін бала еді. Жақсы бала дейді деді сарбаздың анасы. Сондай-ақ Ұлықбек ақша сұрауды да жиелеткенін айтады. Енді азамат болды дегенде ұлынан қабыл айырылған Орынкүл енді шырылдап әділдік іздеп жүр. Бірақ оған ешкім құлақ аспай отырған көрінеді. Құзырлыларға да бізде хабарластық, бірақ олар қазір тергеу жұмыстарын жүргізіп жатқанын ғана айтты. Сондықтан әзірше ешқандай ақпарат бере алмайтындарын жеткізді. Ал қайғыдан қан жұтып отырған ана кінәлілер өз жазасын алсын дейді. Соңғы кезде мұндай жағдай тіпті жиілеп кетті. Бұған депутаттар да алаңдаулы. Бақытбек Сумағұлдың айтуынша, егер бұл қайталана берсе, арты жақсылыққа апармайды. Әскердегі әлімжеттікті түбімен жою керек. Командирлер мен офицерлер әр іске қатысты жауап беру тиіс дейді. Тек қана бұрынғы ескі сарынмен емес, депутаттар болсын, азаматтық қоғамнан болсын араласу керек. Бұл індет. Індетті емдеу міндет. Біздің алдымызда парыз бен міндет тұр. Ол отанымыз үшін керек. Жалынды жауынгерлердің, ат жалын тартып мінген әрбір бозбаланың қорғаймын деген азаматтардың болашағына балта шаппау керек дейді парламент мәжілісінің депутаты Бақытбек Смағұлов. Жауаптылардың берген мәліметінше, жыл сайын елімізде шамамен 30 мыңнан астам жас әскерге шақырылады. Алайда азаматты борышын өтеуден қашатындар да көп. Оларға арнайы жаза көзделген. Бірақ сарапшылар әскердегі әлімжеттік талай жастың өмірін құртады дейді. Мұны тыймаса, әскерге баратындар тіптен азайып кететінін айтады. Құрметті көрермендер, осындай жағдайларға қатысты не айтасыздар? Назарларыңызға рахмет. Автор Дана Русланқызы, Стан.кз порталынан.